Ел аумағындағы контртеррористік операция жалғасуда және террористер толық жойылмайынша жүзеге аса береді. Күрес конституциялық тәртіп пен заңдылық қайта қалпына келтірілгенше тоқтамайды деп мәлімдеді қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Султан Камалединов. Обстановка на территории Республики Казахстан стабилизируется. Қазір Қазақстан Республикасында жағдай тұрақталып келеді және құзырлы органдардың толық бақылауында. Сондай-ақ, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының біріккен бітімгерлік әскери күштеріне Қазақстан халқына көрсеткен қолдауына алғыс білдіреміз. Олар стратегиялық нысандардың қорғалуын қамтамасыз ету арқылы бізге өзіміздің құқық қорғау органдарымен күшті құрылымды террористермен күресуге жіберуге септігін тигізді. Ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің шешіміне сәйкес ұжымдық бітімгершілік күштер Қазақстан Республикасының аумағында өрістеуді аяқтады. Қазіргі уақытта бітімгершілік күштер бөлімшесі маңызды мемлекеттік әскери объектілерді және әлеуметтік маңызы бар объектілерді қорғау жөніндегі міндеттерді орындайды. Әскери контингенттерді орналастыру және қамтамасыз ету мәселелерін жедел шешкен үшін Қазақстан тарапына ризашылығымды білдіремін.